Тәуелсіздік мерекесін ұлықтау аясында шахар басшысы Мейіржан Сатханов желтоқсан қатысушыларымен кездесті. Емен жарқын жүздесу аясында мерекенің маңызы мен желтоқсан оқиғасына қатысушыларды ақтау туралы ой пікірлер айтылды. Быйыл егемен ел болып тәуелсіздік алғанымызға 31 жыл толы отыр. Бұл күн тарих парағына енген елеулі дата. Алайда 2021 жылы мемлекет басшысының ұсынысымен тәуелсіздік күні ұлттық мереке мәртебесінен айрылып мемлекеттік мейрам статусы берілді. Соған қарамастан, республика көлемінде желтоқсан оқиғасына қатысқандардың есімдерін насихаттау дәстүрі сақталған. Батыс желтоқсан қоғамдық бірлестігінің құрамына 70-ке жуық мүше енген. Олардың бас біріктірудегі мақсаты желтоқсан көтерілісі батырларын ұмытпау, ерліктерін есте сақтау. Бүгінгі күні оларды ақтауда басты мәселе болып отыр. Қазақстан президенті Тоқаев Мырзаның өзінің жеке парақшасында жолдаған мақаласы бар. Сонда анық көрсетілген 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының қатысқан барлық азаматтар батыр деп санаған. Сол батырларымыз болашақта егеменді Қазақстанның тарихында мәңгі сақталады деп. Біз ойлаймыз, болашақта осы желтоқсан оқиғасы көтерілісі өзінің орнын егеменді Қазақстан тарихында ойып тұрып орын алады деп есептейміз. Тарихи маңызы сақталған мереке аясында еске алу шаралары жалғасып жатыр. Орал қаласының әкімі Мейіржан Сатқанов желтоқсан қозғалысына қатысқандармен кездесіп, ызғарлы күнде бостандық үшін тайсалмаған күрескерлердің ой толғамдарын тыңдады. Батыс желтоқсан қоғамдық бірлестігінің 10-нан аса мүшесі шаһар басшысынан қол бойлау алған мәселелерді атқарушы орган тарапымен реттеуді сұрады. Мысалдардың өзі шынымен де бұл жалғыз бір азаматқа емес, бүкіл жанұясына, ағайын тумасына бәріне де әсерін берген нәрсе ғой, сондықтан қабылданды. Бұл уақытта белгілі болғандай желтоқсан ызғарының зардабын тартушылардың қарасы көп. Оқудан қызметінен босатылған азаматтардың кінәсіздігін дәлелдейтін ақтау туралы анықтама мен қатысушы статусын алуға біраз жан әрекет жасауда. Облыста 70 адамның ішінде 8-і ғана мұндай анықтаманы қолын алған. Мейіржан Мұнайдарұлы бастаған шенеуніктер азаттық алуға үлес қосқандарға көмек көрсетпек. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Виктор Пултков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.